Ақтөбеде шаруалар бас көтерді. Олар жаңа ауыл шаруашылық министрі Ербол Қарашукеевтің жұмысына наразы. Айтуларынша, министр өз міндетін дұрыс атқара алмай отыр. Қазақстандық шаруаларды қандай мәселе толғандырады? Министр неліктен шаруалардың көңілінен шықпай отыр? Келесі сюжетте. Ақтөбеде фермерлер наразылық білдірді. Қарағанды, Ақмола, Павлодар және Батыс Қазақстан облысынан жиналған шаруалар ауыл шаруашылық министрі Ербол Қарашукеевке өз талаптарын жеткізді. Атап айтқанда, агроөнеркәсіп кешенін дамытуға бағытталған ұлттық жоба сынға ұшырады. Аталмыш жоба өнімділік деңгейін 2 есе арттыруды көздейді. Алайда фермерлердің бұл туралы пікірі басқаша. Мынау ұлттық жоба біздің проектілер қаншама ақшалар бөлініп отыр, миллиардтаған ақшалар бөлініп отыр. Ол ауыл шаруашылықтарына жетіп жатқан жоқ бүгінгі таңда. Біздің сыртымыздан өздері қандай жоба қабылдағысы келсе, оны қабылдайды. Жасап болғаннан кейін оны қайтып жауып тастай салады. Сосын әр келген министр өз жобасын қабылдайды. Неге мысалы бір жоба қабылданып, келесі келген министр ол жобаны ары қарай жалғастырмайды? Түбіне дейін жеткізу керек қой, бір бастаған істі. Бір министр келеді, істі бастайды, ол іс аяғына дейін жетпейді, ол министрді алып тастайды. Келесі келген министр қайтадан өзінің проектларын, басқасын, жобаларын жасайды. Сала өкілдері 2019 жылға дейін болған субсидия жүйесін қайта қолдануды шештік дейді. Осы орайда субсидия тек ірі қожалықтарға төленетінін атап өткен жөн. Ауыл шаруашылық министрлігінен талап ететініміз шаруа қожалықтармен, ауыл шаруашылық құрылымдармен санасуды талап етеміз. Министрлік өз бетімен обсуждение жасамай қабылдап қойған концепция болып тұр ол. Бұл концепцияның түп нұсқасын біз көргенде жоқпыз, білмейміз. Бұрында обсуждать етіліп отырған басқа концепция болған. Бұл мүлдем басқа концепция. Біз оны түсінбей отырмыз, түсінбей отырғандықтан біз қарсылық білдіріп отырмыз. Шаруалардың тидығына тигені жергілікті асыл тұқымды малға субсидия көлемі шетелден әкелінетіндерге қарағанда 2 есе аз төленетін көрінеді. Мысалы, Ресейден әкелінетін бір ірі қара малға 225 мың, ал отандық зеңгі баба төлі үшін 150 мың теңге. Жергілікті шаруалар субсидия көлемін теңестіруді талап етуде. Ешқандай талқыланбай қалды, ана үлкен қаржы қарастырылған ба? Миллиардтаған, триллиондаған ақша қарастырылған, енді ол қаяққа кетеді, соны анықтағым білгісі келетін болу керек. Айта кету керек, биыл мал шаруашылығының дамуына жергілікті бюджеттен 14 миллиард теңге қаражат бөлінген. Жиын соңында 100-ден астам адам ауыл шаруашылық министрі атына жазылған петицияға қол қойды. Енді шаруаларға талаптарының қанағаттандырылуын күтуден басқа амал жоқ. Еркебұлан Серікұлы, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден.